Енділімізде мектеп директорлары білім ордасының құрылысы басталған сәтте тағайындалады. Министр Асхат Аймағамбетовтің пікірінше, директор тек мектепті басқарып қана қоймай, құрылыс барысын бақылап, бас көз болу керек. Одан бөлек алдын ала мұғалімдерді жинап, менеджмент және көшбасшылық бойынша арнайы курстардан өтеді. Министр бұл шаралар жаңа мектептерді білікті педагогтармен қамтамасыз ету мен білім сапасын арттыру үшін жасалған тәсіл деп түсіндірді. Үкіметте жайлы мектеп ұлттық жобасы жайлы айтқан министрді әріптесім Аршат тыңдап қайтқан еді. Аршат, Асхат Аймағамбетов апатты және үш ауысымды мектептердегі орын тапшылығын қалай жоймақ? Ия, айда министр Асхат Аймағамбетов апатты және үш ауысымды мектептердегі орын тапшылығымен күреске мықтап кіріскен сыңайлы, өйткені министр алдағы 2 жылда 842 мың оқушыға мектеп салу үшін республикалық бюджеттен 2,6 триллион теңге алыпты. Осылайша білім ұяларына түскен жүктемені азайтамыз деген министр соңғы 3 жылдың ішінде тәлімгерлер саны 1 миллионға өсіп, бүгінде 3 миллион 700 мыңға жетіп қалғанын айтты. Сондай-ақ жаңа жайлы мектептерге 40 мыңға жуық педагог қажет екен. Оның бір бөлігі қазіргі үш ауысымды мектептерден баратын ұстаздар болмақ. Одан бөлек жемқорлардан алынып, арнайы қорға құйылып жатқан қаржыға да келесі жылдан бастап жайлы мектеп салынады. Тиісті фонд, ол фонд құрылады. Ол фондтың шеңберінде де жұмыс жүргізіледі. Бұл жұмыс, мысалы, біз қазір қарап отырмыз, қазір оның ережелері дайындалып жатыр. Келесі жылдан бастап іске асырамыз деп біз дайындық жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Жалпы жайлы мектеп деген қандай мектеп? Өзге білім ордаларынан айырмашылығы неде? Айда, Асхат Аймағамбетовтың айтуынша, жайлы мектеп маңыздылығы мен ауқымдылығы жағынан бұрын-соңды болмаған ұлттық жоба, және министр жобаның 8 ерекшелігіне тоқталды. Біріншіден бастауыш және жоғары сынып оқушылары мектеп ғимаратының жекелеген блоктарында оқиды. Сәйкесінше олардың өз оқу кабинеттері, спорт залдары, әжетханалары болады. Екіншіден балалардың қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі. Әр мектепте бейне бақылау, дыбыстық дабыл орнатылады. Одан кейін оқушыларға оқу құралдарын, ауыстыратын киімдер сақтайтын жеке шкафтар беріледі, және кітап оқуына, демалуына, шығармашылықпен айналысуына жағдай жасалады. Төртіншіден мектептерде заман талабына сай физика, химия, биология, робототехника сияқты кабинеттер болады, және әр кабинетке тиісті экрандар орнатылып, оқушылар интернетке қосыла алады. Бесінші, арнайы білімді қажет ететін балалар үшін барлық жағдай жасалады. Алтыншы, балалардың жас ерекшелігіне байланысты бірнеше спорт зал қарастырылады. Жетінші, мұғалімдерге де ерекше көңіл бөлінеді. Олардың кабинеттері, кәсіби зоналар, қосымша білім беруге арналған немесе жиын өткізетін залдар, сондай-ақ әр кабинетке интернетке қосылған жеке компьютерлер болады. Және соңғысы, жайлы мектептер комьюнити орталығының рөлін атқарады. Әсіресе бұл ауылдық жерлерге қатысты болмақ. Оған қоса мектептер балаларды еңбекке баулу үшін ресурстық орталық қызметін атқарады. Тағы бір айта кетерлігі, жайлы мектептер ауылда да қалада да бір стандартпен салынады. Сондай-ақ мектептердің құрылыс жұмыстарымен тек сол мектепке тағайындалатын директорлар ғана емес, еліміздің кез келген азаматы интерактивті карта немесе IP камера арқылы онлайн режимде бақылап, мектептің тиісті құжаттарымен таныса алады. Аида,